Хазіреті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам сахабалармен бірге отырып әңгіме айтып отырған кез еді. Сол кезде бір әйел сахаба Алланың елшісінің саллаллаху алейхи уассалам алдына келіп алаңдап тұрды. Уа Алланың елшісі, қазіргі сәтте күйеуім өлім аузында. Ол кез келген уақытта қайтыс болуы мүмкін. Ол менің ля иляха иллаллах деп айтқанымды естіп, өзі де айтуға тырысып жатыр, бірақ айта алмай жатыр. Күйеуімнің имансыз өтіп кетуінен қорқамын. Осы мәселеде көмек беруіңізді сұраймын, деді жалынып. Хазіреті пайғамбарымыз: күйеуің тірі кезінде қандай жаман әрекеттер жасайтын еді деп сұрады. Әйел күйеуінің ешқандай жаман әрекет жасамағанын, намазын оқып, барлық құлшылықтарын мұқият орындағанын айтты. Сонда пайғамбарымыз: күйеуінің бұл дүниеде кімдері бар деп сұрады. Әйел күйеуінің қарт анасы бар екенін айтты. Мұны естіген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйелдің күйеуі Алқаманың анасын шақыруды бұйырды. Хазіреті Алқаманың анасы пайғамбарымыздың алдына келіп, пайғамбарымыз одан: ұлың саған қалай қарым-қатынас жасайтын еді? Ұлыңа разысың ба? деп сұрады. Анасы: уа Алланың елшісі, ұлым үйленгенге дейін маған өте жақсы қарайтын. Бірақ үйленгеннен кейін әйелінің айтқанын тыңдап, маған көңіл бөлмейтін болды. Тіпті соңғы кезде үйінде бөлек салды. Осы әрекетіне ренжідім, деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қарт анаға ұлының өлім аузында жатқанын және егер ол ұлын кешірмесе, ұлына тозақ азабы күтіп тұрғанын айтты. Бірақ анасы: мен оны кешірмеймін, уа Алланың елшісі, деді. Ал Алқама болса үйінде өлім төсегінде жатыр, бірақ әлі де ля иляха иллаллах деп айта алмай жатқан еді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ананың жүрегіндегі аналық мейірімді ояту үшін қасындағыларға: маған біраз отын әкеліңдер деп бұйрық берді. Әйел таңданып: отынды не істейсіз, уа Алланың елшісі, деп сұрауға мәжбүр болды. Пайғамбарымыз: ұлыңды өртеймін. Ертең тозақта жанғаннан гөрі жазасын бұл дүниеде өтегені жақсырақ, деп жауап берді. Бұған шыдай алмаған анасы: ұлымның көз алдында өртенуіне шыдай алмаймын, уа Алланың елшісі. Оған ақымды кештім, деді. Мақсат та осы еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Біләл Хабашиге: бар, Алқаманың жағдайын қарап кел, деп бұйырды. Біләл Хабаши Алқаманың қасына барып, оған шахадатты қайталатты. Сол кезде Алқаманың тілі ашылып, ля иляха иллаллах Мұхаммадур расулуллах деп айтып, жанын Аллаға тапсырды.